Құрметті достар, сайлаудың болғаннан болатысы қызық. Не масқара мынау, е? А? Е, мемлекеттік маңызы бар күн емес па? Не киіп ағасың сен үстіңе? Шық бер, е? Не мына киімің? А? Е, қарамайсың ба, артында адамдар креативті киініп алған. Не мынау? Кет, бар, киіміңді ауыстырып кел, бар. Так, қалғандарымыз сайлау учаскесін шатастырып алмаймыз. Барлығымыз бір жерге барып қоймаймыз. Мобилографтарың айтыңдар, жан жақтан түсіріп алсын. Қайсыны белгілейміз? Я дейміз ба, жоқ дейміз ба? Е, бірінші сайлауларың емес қой. Не болды сендерге? Сосын сен анау, еще сен анау Асар партиясынан бері келе жатқан динозавр емессің ба? Бәріне үйрет лучше қалғандарына. Е, тоқтаңдаршы. Е, мен квадробермін ғой, көшеде төрт аяқтап жүрсем, апыр топыр машинаға салып алып кеткендер не? Өзіңді мал сезініп қалдың ба? Иә. Сол керек сендерге. Уайымдама, адам болып кетесің өйстіп. Ә, мұғалімдер нешеде келсін? Так, сайлау бір 6:30-да бітсе, мұғалімдер бір 5-терге қарай келе берсін. Иә. Сосын, ата, сіз анау Астана операдағы учаскеге барасыз, иә? Артық сұрақ қойып отырса, не қылмаңыз? Бақытты болыңдар, табысты болыңдар деп бата бересіз.